Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен Жанерке бүгін ерекше бір рецептпен бөліскім келіп отыр. Бұл бізде сүттен жасалған коржық. Естеріңізде болса, мектеп оқып жүрген кезде столовыйда осы коржықты сағынып жеуші едік. Соны еске алып, бүгін коржық жасадым. Дәмі өте керемет, песочный болып шықты, және заттары да өте қолжетімді. Ал ендеше бастайық. Ең алдымен 2 дана жұмыртқамызды үлкен ыдысқа жағып аламыз. Жұмыртқаны кішкене араластырып, үстіне шекерімізді қосып, шекеріміз жартылай ергенше жақсылап араластырамыз. Вилкамен немесе үйреншікпен араластырсаңыздар болады. Ал енді бөлме температурасындағы жылы сүтімізді де қосып, жақсылап араластырамыз. Кейін күнбағыс майын қосып, араластырамыз. Қантымыз толыққанды ерігеннен кейін 1 шай қасық қопсытқыш, кейін ұнымыздың жартысын қосып, жақсылап венчикпен немесе вилкамен араластырамыз. Ал енді екінші бөлік ұнды қосып, араластырып, кейін қолмен жақсылап қамыр илейміз. Қамыр илеу барысында алақаныңызға жабысып жатса, қолыңызды жуып, қайта илеңіз, сол кезде жабыспайды. Ал ендеше қамырымыз біріккен екен, енді қамырымызды жаятын боламыз. Үстел үстіне ұнды жақсылап сеуіп аламыз, себебі біздің қамырдың құрамында қант көп болғандықтан столға жабысып қалуы мүмкін. Ал енді оқтаудың көмегімен орташа қалыңдықта жаятын боламыз. Міне менің корждарымның қалыңдығы дәл осындай болып шықты. Сіздер барынша қалың қылсаңыз, өте жұмсақ болып шығады. Ал егерде жұқа қылып жайсаңыздар, сізде қытырлақ корж болып шығады. Соны аңғара отырыңыздар. Ал енді менде осындай арнайы формалар бар екен. Осымен әдемелеп корждарымды жасап шықтым. Енді бұларды пергамент қағаз төселген табамызға саламыз. Ал егерде сіздерде арнайы форма болмаса, қағазға гүлдің суретін қиып алып, дәл осылай қамырдың үстіне орналастырып, кейін үстінен басып шықсаңыздар, сіздерде әдемі гүлді форма шығады. Осылай да жасап көрсеңіздер болады. Корждың бетіне жұмыртқаның сарыуызын жағып шығамыз, кейін шекер сеуіп, қызып тұрған пеште 180 градуста 10-15 минутта пісіріп аламыз. Міне біздің корждарымыз дайын болды. Өте жұмсақ, өте дәмді, шаймен ішуге нағыз керекті корждың өзі десем де болады. Толық рецепті видеоның астына описанияға жазып кетемін. Сонда көріп жасасаңыздар болады.
Ал видео ұнаса лайк басып, пікіріңіз болса комментарий бөліміне қалдыруды. Ең бастысы менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен қызықты видео рецептермен бөлісемін. Сіздермен болған Жанерке, видеомды соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.